Қытайдың оңтүстігіндегі Гуандун провинциясында ойран салып жатқан Мужжиге тайфуны 6 адамның өмірін жалмады. Тағы 215 тұрғын жарақат алып, 16 балықшы ізім ғайым жоғалып кеткен. Жергілікті билік шұғыл түрде 30 мың кісіні қауіпсіз жерге көшірді. Ли дауыл Гуансижуан автономды ауданының тұрғындарында әлекке салып жатыр. Мұнда 52 мың адам эвакуацияланған. Ал тәртіп сақшылары мен құтқарушылар күшейтілген жұмыс тәртібіне көшкен. Айта кетейік, 4 қазанда Қытайдың оңтүстігіне жеткен тайфуннан кейін нөсер құйған. Кейбір елмекендерде желдің жылдамдығы секундына 67 метрге дейін жетті. Жергілікті билік бұл дауылды соңғы 66 жылда болмаған ең күшті тайфундардың біріне теңеп отыр.